Ал Шымкент қаласында тұратын Сырлан Ташымбетов есімді азамат үйін орнитологиялық баққа айналдырған. Ол шаңырағында экзотикалық және әнші әсем құстардың көптеген түрін өсіріп келеді. Мамандығы бухгалтер азамат бала кезінде тотоғыз бақсам деген әуестігін бүгін табысты кәсіпке айналдырып отыр. Мектепке баратын жылы әкесіне еріп базарға барған Сырлан тордағы тотықұсты көріп қатты қызыққан. Есбілгелі тек мультфильмдерден көріп келген құстың түрі мен түсі оны бірден арбап алады. Бүгінде Сырланның бағында тотықұстың бірнеше түрінен бөлек зебрас түсіс амадина, ақсары, шұбар, сарышымшық, қылан құс тұқымы бар. Бір жерден қиналып келген кезде бір шаршауың басылады. Сайрап, алдында мен жа тамақ берген кезде мені таниды ғой бұлар. Секір ұшып жүреді баладай, да? Бала сияқты тұра. Сол кезде бір адам ләззат алады да, несінен. Еске деген қыс болып жатса, естен бері қарай жаздың уақыты болып жатады да, мен үшін жаңағыдай бір сайрап, бір өзімді бір сондай бір орманда, тоғайда жүргенде елестеп жүремін. Зебра түстес амадина мен ақсары шымшықтар ерекше күтімді қажет етеді. Олардың торы үйдің ішінде күніне екі рет суы тазартылады. Жеммен қоса минералды қорегі беріледі. Бір мезгіл тордан босатып, еркіндікке де жіберіп алады. Сырланның мектепке бара қоймаған екі ұлы қазірдің өзінде құстарды суретіне қарап бір-бірінен айыралады. Олардың күтіміне де қолғабыс жасайды. Папугайларға, канаричкаларға папамен бірге тамақ беремін. Сосын алындасамын, сөйлесемін. Жұбайы да Сырланның ерекше әуестігін құп көріп отыр. Құстардың көзі үйімізге бір жылылық шашады. Жаңағы жыл 12 ай осында әдемі, жаңағы көктем болып тұрғандай, келген жұрттың барлығы қызығып, жаңағы ерекше сезімде кетеді. Сырлан қора ішінде құстарға мейлінше табиғаттағыдай жағдай жасауға тырысқан. Тотықұс пен шымшықтар жыл 12 ай ауладағы қорада тіршілік етеді. Қазақша келіншек тал дейді ма, соның жаңағыдегі бұтақтарын алып, өзім қолмен өріп, соларға құстарға берген. Бұл жаңағыдегі шынайы жанасаттар жаңа табиғаттың өзінде. Жаңа жақсы қабылдайды бұны. Осыған негізі мынадан қарағанда осыларға көрмесе жақсы ұялайды. Көктемде құс сатып алушылар көбейеді. Бұйра тотыны 1,500, карелланы 5-6,000, амадинаны 1,500 теңгеден сатып жүр. Құстар неғұрлым ұзағырақ сайраса, соғұрлым бағасы қымбаттай түседі. Балапанын сатып алушылар да жетерлік. Мамандығы бухгалтер жігіт әуестілігін кәсіпке айландыру мақсатында былтыр бастау бизнес мектебінде оқып, экзотикалық құстарды өсіру жобасы үшін 505 мың теңге грант жеңіп алды. Енді әрі қарай кәсібінің ауқымын кеңейтуді көздеп отыр.